Армысың құрметті менің тыңдарманым. Қазақша контентті қолдап, аудио әңгімені соңына дейін тыңдаңыз. Әке қарғысы алысқа жібермеді. Бұл көңілсіз оқиғаны есіткеніме де біраз уақыт болып қалған. Бірақ әне жазам, міне жазам, әлі келем. Содан сабақты ене сәтімен дегендей, оның орайы енді келген сияқты. Сонымен ол оқиға қалай өрбіген еді? Сіздерге түсінікті болу үшін бәрін басынан бастап баяндап берейін. Сөз қадірін бәрінен де жоғары қоятын атам қазақ, үйі жоқтың күйі жоқ деп қалай дәл тауып айтқан десеңізші. Аудан орталығына ауылдан қатынап істеп жүрген кезім. Таңертең үйден дедектеп аялдамаға шығам. Тұмсығы пұшық кішкене автобус 1,5 сағатта мені аудан орталығына жеткізеді. Содан редакцияда ақ қағазға шұқшиып кешке дейін отырам да, тағы атыңнан айналайын пұшық автобус деп қалып кетпеуім үшін автобекетке қарай жүгірем. Жадыраған жаз мезгілі болса, онда әрине өкпе жоқ. Ал қақаған қыста жағдай қиындау. Тау боп үйілген жолды қар басып қалғандықтан кейде көлік жүрмей қояды. Ой, сондағы жағдайдың мүшкіл болатынын өзіңіз ақ пайымдай берсеңіз болады. Жаяу жалпы қалың қарды борпылдата кешіп, Сазтөбеге немесе Балықтыға баруға тура келеді. Бір тәуір жері, ол жерде біздің ауылдағыдай емес, көлік дегеннің тізіліп тұрады. Ақшасын 2 есе төледе қалаған жағыңа жөнеле бер. Қыстың көзі қырауда, үнемі жолда жүретіндерге ең жақсы амал пәтер жалдап тұру. Айына келісілген пұлыңды төлеп, емін-еркін жүре бер. Желтоқсан айының соңына дейін үлкен үйдің алдында 2 бөлмелі времянкасы бар үйді мен де тапқан болатынмын. Егесі 60-та алқымдап қалған Ұзақбай деген кісі. Әйелі бала шағасымен кетіп қалған ба, жоқ әлде ажырасып кеткен бе, ол жағын түсініксіздеу. Әйтсе де үлкен үйде жалғыз тұратын ол сөзге келместен маған времянкасын бірден босатып берді. Шынын айтқанда, табиғи газбен жылайтын шағын бөлмелер тіпті рахат болып шықты. Жұмыстан келде 2 аяғыңды жоғары көтерде жата бер. Ешкім сенің қолыңды қақпайды. Алғаш өзімше тосырқап жүргенмен Ұзақбай көкеммен де көп ұзамай достасып кеттім. Бір көргенде сопақтау келген жүзі, шүңірек көздері суықтау көрінетін ол, кісі шешіле әңгіме айтқанда жүдә құлпырып кетеді екен. Ара-арасында қарқылдап күліп алуды да естен шығармайды. Менің газетте істейтінімді білген Ұзақбай өз басынан өткен қызықты оқиғаларды көбірек айтатын болды. Қазір ғой жұмыс болмай адамдардың босқа сандалып жүргендері, деді ол. Бірде тағы бір әңгіменің шетін шығарып. Мен ол кезде қазіргідей дүкенге қарауыл емеспін. Шымкенттегі монтаждаушылар бригадасында жұмыс істейтінмін. Біздің бригада негізінен ең алып бригаданың бірінен саналатын. Қай жерде зауыт, үлкен құрылыстар жүреді, соның қақ ортасында біз боламыз. Жалақы дегенің сөз емес, көреп табамыз. Осы ақшаның күші шығар. Мен жұрт сияқты жатақханада емес, қаланың шетінен ойып тұрып пәтер жалдап алғанмын. Жаңа айттым ғой, ақша дегенің сабан деп. Кешкісін небір былқылдаған қыз келіншектерді ертіп келіп жетім қыздың тойын жасаймыз. Құдай кесір қылмасын, тамақтың да неше түрлісін таңдап ішіп, шектен шығып кеткен кездерімізде аз болмайтын. Менің пәтерімнің иелері жасы 70-тен асқан соғыс ардагері мен оның әйелі және мектепте сабақ беретін ұлы мен келіні еді. Сондай-ақ мектепке барып жүрген 2-3 қыздары да болатын. Бір байқағаным, үнемі таяқ ұстап жүретін қария күн ұзақ аулаға орнатылған сәкіде үнсіз отыратын. Соғыстан жараланып келген ол кісінің сол аяғы бүрілмей, оқтаудай серейіп тұратын. Бір күні жұмыстан қатты шаршап келген мен тамақ істеуге де шамам келмей, ертерек жатып қалғанмын. Түннің қай уақ екені белгісіз есігім қатты-қатты қағылды. Содан ұйқылы ояу қараңғыда қармалап есікті әрең аштым. Ар жағында үрейленген кішкене қыз жылап тұр. Аға, үйге жүріңізші, атамды папам ұрып өлтіретін болды.
ешкімді тыңдар емес. Жүріңізші, атамды ажыратып алыңызшы деп шырылдайды кішкене қыз, қатты қорыққаннан қалш-қалш етіп. Жарайды, қазір киініп алайын дедім амалсыз. Содан шала-пұла киініп алдым да үлкен үйге қарай бет алдым. Үйдің іші жап-жарық. Айқай-шу зал бөлмесінен шығып жатыр екен. Қарияның кемпірі мен келіні бір уыс болып бұрышта тығылып отыр. Баласы болса әкесін былшылдата ұруда. Әкесінің көзінен қан ағып тұр. Шекесінің терісі жалбырап сыртқа шығып кеткен. Өзі шиедей арық кісі баласының гүрзідей ауыр соққысынан мұрттай ұшуда. Ұлы болса әбден екіленіп алған. Орысша қазақшаны араластыра сөйлеп, әкесіне бейне бір ақысы қалғандай тап-тап береді. Әй Зәкір, оның қалай? Не болды соншама? Әкеңе қол көтеретіндей деп, мен оның қолына жармастым. Сенің не жұмысың бар? Құрып кет әрі көзіме көрінбей. Ұрсам сенің әкеңді емес, өз әкемді ұрып жатырмын. Давай, жөніңді тап, пока таяқ жемей тұрғанда деп, Зәкір маған зілдене қарады. Жөні келсе тіпті ұрып та жіберетін ойы бар. Маған міндет қылғаның пенсияң ба? Сен пенсияңмен құрып кеткір албасты. Алжыған кәрі қақпас деп орнынан тұра берген қарияны жарыме солы тағы ұрып құлатты. Соғыс ардагері шалқалай барып құлай түсті. Әй, қойсаңшы Зәкір деп жанына жетіп барған мені Зәкір құлаштай ұрған еді. Бұғып қалдым. Зу еті өткен ауыр жұдырықты күтпей, мен де ертерек қимылдап, Зәкірдің қампиған қарнынан соғып кеп жібердім. Ол ішін ауырсынып ұстай бергенде, желкесінен тағы бір түйіп үлгердім. Содан бәріміз жабылып жүріп байлап тастадық. Зәкір сонда да болса тілін тартпай, аузына келгенін оттап жатты. Ертең сені пәтерден қуам, сүмелек. Ісім енді сенімен болсын. Білесің бе, сенің ажалың менен болады деп Зәкір маған біраз айбат шекті. Осы көңілсіз оқиғадан соң-ақ баласынан оңбай таяқ жеген әке байғұс оңалып кете алмады. Тіпті далаға шығуды да қойды. Ал ұятсыз баласы болса, түк болмағандай жұмысына күліп ойнап барып келіп жүрді. Бірақ мені көрсе теріс қарап амандаспайтын болды. Жауынды шашынды желтоқсан айының ортасында ақсақал дүние салды. Алайда әкем қайтыс болды-ау деп ебіл-дебіл болып жылаған ұлын көре алмадық. Ынтымағы жоқ, берекесі қашқан ол үйде мен де ұзақ тұра алмадым. Жаңа жылдан соң басқа пәтерге шығып кеттім. Қазақ бекер айтпаған ғой, әке қарғысы оқ, шеше қарғысы боқ деп. Асқар таудай әкесіне зәбір көрсетіп, ұрып соққан қатыгез ұл көктемде өз көлігімен келе жатып, тақтайдай тегіс жолда аударылып, өмірден озып кете барды. Әкесінің артынан 3 айдан соң өзі де асығыс аттанып кетті. Иә, болымсыз ұлды әке қарғысы осылайша алысқа жібермеді. Содан бері арада зымырап неше жылдар өтсе де, осы оқиға көз алдымнан көлбеңдеп кетпей қойды деп Ұзекең ұзын сонар әңгімесін аяқтады. Сосын арадағы аз-кем үнсіздіктен соң: Қой інім, қай-қайдағыны айтып сенің настроениеңді түсіп жібергенін де білем. Жүр, үлкен үйге, саған жақсылап тұрып өзбекше палау пісіріп берейін деді күлімдеп. Мұндай әдемі ұсыныстан бас тартатын Орекең бе? Ендеше кеттік көке деп елең ете қалдым. Бірақ қанша палау жеп, артымнан қызыл күрең шайлы құмарым қалғанша ішсем де, жоғарыда естіген әңгіменің әсерінен оңайшылықпен құтыла алмайтынымды өздеріңіз де сезіп отырған шығарсыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет. Құрметті менің оқырманым, осы әңгімем сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Алда түрлі бастан өткен оқиғаларды баяндайтын боламын.